Армысыздар өмір теңіз арнасының тыңдармандары. Түрмедегі торғай 1 бөлім. Авторы Қуандық Төменбай. Түрмесіз өмір жоқ. Адамзат бостандықта қалай өмір сүрсе, түрмеге де солай көндіккен. Бірақ адамның болмысы қызық. Олар өздерін емдеп, сәбилерді өлімнен алып қап жүрген ақ шелеңді дәрігерлерден гөрі қызыл жаға тәртіп сақшыларын артық көреді. Тіпті бірге отырған жерде дәрігердің дәрежесін төмен санап, әлгілерден именеді. Прокурор, сот, милиция десе түкесінен тік тұрады да, дәрігер мен мұғалімді айтсаң, көптің біріндей көңілсіз қарайды. Екінің бірі соғыршек боп, арам шегін алдырып, тауықтың сорпасын сораптап отырып, солардың арқасы ғой аман қалғанымыз деп, бір сәт оташының бейнесі көз алдына елестеп тәубеге келеді де, жарасы жазылып, пышақ ізі тыртық боп біткесін өзін ажалдан ары жалап қалғандарды зым-зия ұмытып кетеді. Олар үшін дәрігер дегенің жалақысы аз, қайыршының күніндей күн кешкен қоғамдағы ең төменгі топтың өкілі. Әшейін ақ желеңді абзал жандар деген газет сөзіне мән-жан дүниесі бос шаралған адамдар санатына жатады. Қазір біздің заманның адамдары үшін көшеде алаяқ ұстап, қолды әрлі-берлі сермеп тұрған май, әйтпесе сары машина мініп, бейбіт күнде зар еңіретіп зырлаған қызыл жағаның мәртебесі әлде қайда биік. Олардың қызметін айтқанда бәрінің аузының суы құриды. Ал қоғам үшін олардың қайсысы қымбат? Сүйегі терісіне ілінген ашарық құқық пен заңды қайтпекші. Бұрын Жамбыл баба мен ақын Олжас теледидардан түспесе, бүгін бас-басына шетел көлігін мінген тәртіп сақшылары экранды бермейді. Бұрын әдебиет пен өнер өкілдері сөз алып, жаныңа нұр қиса, қазір жаңа көлік мінген қызыл жаға, мынадай көлік тұрғанда қылмыскер бізден құтыла алмайды деп экранды жарып жіберердей қарқ-қарқ күледі. Осы сәт біздің қоғамның негізі тек қылмыстан тұра ма деп те ойлайсың. Дені қарның сау болмаса, сенің заңза күнің кімге керек? Дені сау адамдар ғана дені сау қоғамды құрамай ма? Заңды айтқанда мемлекеттік тілге айналған біздің ана тілімізде сөйлеу туралы елбасы қол қойған заң еске түседі. Жоғарғы билік осы заңды неге орындамайды? Парламент өзі шығарған заңды неге өзі аяқ асты етеді? Әлде балық басынан деген осы ма? Ал осыны түсініп, мені жақтайтындар қанша екен? Қане, қол көтерейікші. Қайдам-ау, сен бүйректен сирақ шығармай тыныш отырсаңшы, алақан жайып жүрген дәрігер мен мұғалімің кімге керек деп, бәрі бас қосқан жерде ауыз аштырмай тарпа бас салады. Мен сол отырыстағы сөзін ешкім сөйлемейтін мәртебесі төмен жалаң аяқтың өзі болып қаламын. Сонда да еңсем түспейді. Ал агроном ше? Жер жыртып, дән сеуіп, астық өсіретін агрономдар неге жұмыс таппай сенделіп жүр? Есесіне облыстардағы әрбір педагогикалық институт, университет атанып, қасына заң факультеті тіркеліп, шала сауыт заңгерлер құмырсқаның елеуінен шыққандай құжынап шығып жатыр. Сонда олар қайда сияды? Не бітіреді? Бәлкім біреу табылар мені қостап сөйлейтін, кім білсін. Осы күні адамдардың бәрі білгіш, бәрі ақылды секілді көрінеді. Бірақ бетпе-бет келгенде, кез келген мәселеде өз пайдасына қарай ойысып кете береді. Тіпті ақындар да өлең шіркінді алғасап, арна оқып, полковниктер мен генералдардың жүрегіне жол табу үрдіске айналып барады. Дәрігер жігіт Есенбай осындай кездері соларға қабағы түйіліп, тұжырына қарайды. Хабар көріп отырып, теледидарды өшіріп те тастайды. Тойда арна өлең оқып, қайран сөзді қорқылған ақын мен қатар отыра алмай кетіп қалған кездері де болды. Бұл ақынды пір тұтса, олар той төрінде шалқайған генералдың аяғының астында құрдай жорғалап жүр. Ол сол күні қарауындағы ауру бар болсын Әутішевті соңғы рет тексеріп, мидағы ісікті соңғы рет компьютермен көріп, соңғы рет аурудың қобалжыған көңілін демдеп, операция алдында емен жарқын еркін тілдесті. Бұл оның тікелей міндеті де емес. Дәрігердің бәрі бұлай етпейді. Операция ағымдағы көп операцияның бірі. Мен шома деген диагноз қойылған, мидағы ісікті оташы көп уақыт өткізбей сылып тастайды. Жаңа басталған кезде тамыр жайғызбай тұқымын құртып жібереді. Бірақ ауру не ойлайды?
адамды өлтіретін уайым. Көп жұрт емге бойсынбай сары уайымға өздерін жеңдіріп алады. Дәрігерге сеніп, өзін-өзі тоқтатып, дәрі мен кесел, дәрігер мен емделуші арасында жібек жіптей есілген түсіністік болса, беті бері қараған еркек ауру қауіпті емес. Аурудың да еркегі ұрғашысы болады. Емделуші Айтшуевтікі еркегі, сондықтан да үміт зор. Еркек нағыз еркек болса, оның еркек кеселін емдеп, жойып жіберу қолы жеңіл одашы үшін түк те емес. Ертең сағат 10-да операцияны бастаймыз. Ешқандай уайымдамаңыз, бәрі дұрыс болады. Мұндайдың талайын көргенбіз, деген кезде мойнын ішіне тығып жүретін ауру басын көтеріп алды. Мынау дәріңіз, 2 құты, бөлімшеде бары осы ғана. Бұны да меңгерушіден сұрап алып отырмын. Қалған 2 құтысын өзіңіз табасыз. Өте қымбат, цифсол деген дәрі, деп қолына рецепт қағазын ұстатты. Аурудың мойны жейдесінің ішіне қайта тығылып, бүрсе түсті. Тіпті көнетоз жейденің жағасынан қылтиып қана шығып, адам сұлбасы екендігін айғақтап тұр. Осы облыстық аурухана киімге жарымай-ақ қойды. Ескі құсқы көнетоз киімдерді ескі бюджеттің еншісінде қалдырып, қаңтардағы жаңа бюджетпен жаңалап отырса қайтеді екен? Бұл қашанға, деді ауру Айтшуев көңілсіз күбірлеп. Оны өзіңіз білесіз, әзірге 2 құты жетеді, асықпай алсаңыз да болады. Сырқат есіктен шыға берді. Уайымдамаңыз, бүгін қызыл шайды көп ішпеңіз, теледидар көрмеңіз, еш нәрсе оқымаңыз. Басыңыз операцияға таза барып, мұнан да көрі тазарып қайтсын. Ауру тыңдап тұрды да есікті тарс жапты. Дәрігер телефонды қолына алды. Үйленгеніне 1 апта болған жұбайына ыңғайы келсе хабарласып қояды. Қыздар педагогикалық институтының кітапхана факультетін бітірген жұбайы болса, кітапхана жүйесі тарылып, қысқарып кетіп үйде отыр. 1 бөлмелі жалдамалы пәтерде ақштың $50 төлейді. Әйтеуір телефоны бар. Мен ғой, ертең операция, ертерек барып демаламын. Ерте келгеніне қарсы емеспін, деген жарының сөзін естіп, табаны жерге тимей алып ұшты. 1 апта бұрын мешіттен некелерін қиды. Алдын ала неке сарайына барып еді, неке туралы куәлікті қол қою үшін төленетін ақша бұның 1 айлығынан асып жығылды. Америка ақшасымен есептегенде $100 айлығының 50-і пәтерақыға кетеді. Адам болғасын ауыз бен асқазан төлеу тағы бар. Мешке келіп еді, сәрсенбінің сәтті күні келуіне болады деді. Басына дағарадай сәлде ораған бет-аузы бір шөкім жас имам. Мештен неке суын ішті, жұбайының құшағы гүлге толды. Осы көрініс өмірінің ең бір тәтті шағы болып, көкірегін жылы сезімге орап, көз алдын кес-кестейді де тұрады. Мештіміз болған қандай жақсы деп өзіне өзі риза болса, сонан кейін әркез үйге қарай асығар еді. Ол өзі жұмыс істейтін нейрохирургия бөлімшесінен шыға берді. Ұзын дәлізде мойнына су кеткендей салбырап, арқасы дөңгейіп біреу кетіп барады. Мынау Айтшуев қой, уайымдама деп едім, неге соншама басы төмен түсіп кетті екен? Пышаққа түсу оңай ма? Ол да ет пен сүйектен жаралған пенде ғой. Әкем соғыстағы күндерін еске алғанда жараланып жатып жігіттермен, медбикелермен әзілдесіп жататынбыз деуші еді. Ол соғыс. Онда бірақ мақсат жауды жеңу. Қазір бейбітшілік, біздегі бірақ мақсат денсаулықты күтіп, жақсы өмір сүру. Есенбай қол көтеріп тоқтатып, ығы-шығы маршруттық таксиге ытырылып сүйіп кетті. Тезірек үйге жетсем болды ғой дейді жаңа үйленген жарына асыққан жігіттің алабұртқан ойы. Жұмысқа бәрінен ерте келеді. Бөлімше дәрігерлері таңғы 8-ден өте асығып үсігіп жетіп, сырт киімдерін ақ желенге ауыстырып, іркес-тіркеспен әрең жеткенін айтып, кейбіреуі темекісін ұстатып, әп-сәтте жұмыс күнінің жаңа басталған көрінісі абыр-сабырмен көзді ашып жұмғанша өте шығады. Сосын бәрі сырқат кітапшасына үңіліп, кеселді адамның бойынан көшегі көргені мен онан кейінгі сараптама нәтижесін дәрігерге тән айқыш-ұйқыш қолтаңбамен асығыс-үсігіс толтыра бастайды. Бас-аяғы 1 сағатта ауру аралайтындары палатаға кіріп, операциясы барлары операция бөлімшесіне еніп, көзден ғайып болып, бөлімше жетімсіреп бос қалады. Есенбай дегеннен жұмысқа ерте келуді дағдыға айналдырды.
3 жыл болды, 8 болмай келіп, сырқат кітапшасына да ерте үңіліп, палата аралауға да бәрінен бұрын кетеді. Таңертең 8:30-дағы 5 минуттық лездемеге кешіктің деп әйелден де, еркектен де ескерту естімеген жалғыз өзі. Содан болар әріптестері теледидар бағдарламасын атын балап қойған уақыт деген де қозалқы аты бар. Бүгін де ерте келді. Жеңіл плашын шешіп, ақ желеңге ауыстыра бергені сол еді, біреу есіктен сығалағандай болды да, артынша ауру әутүшік кіріп келді. Басы кешегідей салыңқы емес, сәлде болса жейденің жағасынан тік қылтиып көтеріңкілеу көзге шалынды. Қос жанары бір нәрсе іздеп жүйткіп, өңі алабұртып тұр. Дәл операцияға түсер күні палатадан аттап шығуға болмайды. Енді 2 сағаттан кейін оның миына пышақ тиіп, ауру мен дәрігердің айқасы басталады. Мен дәрі іздеп таба алмаймын. Ақысын берсем, бәлкім өзіңіз тауып берерсіз. Ернін ұшынан осы сөз шығар-шықпасқа 2 иығы қушиып, арқасы дөңкиіп, есіктен шыға берді. Ескі жейденің түймесін де салмапты. Алқам-салқам омыраудың ар жағынан жөндес көкіректің одырайған сүйегі көзге қора шалынып тұр. Қызық адам екенсіз. Үстел үстінде қалған дәрінің рецепт қағазы мен Әл-Фараби бейнеленген 500 теңгелікті қосып бүктеп шелегінің төс қалтасына сүңгіте салды. Көзі ашып жұмғанша көк есік шалқалай ашылып, әуелі милиция формасын киген 2 қызыл жаға, соңынан қарапайым киінген тағы бір жігіт кіріп келді. Қозғалмаңыз. 2 қызыл жаға қарап тұрды. Қарапайым киінгеннің қолы ақ желеңнің төс қалтасына сүңгіді де, ақ қағазбен 500 теңгелікті саусақ ұшымен суырып алып шықты. Сосын қос алақанын жайғызып, көгілдір сәулеге малып біраз тұрды. Сол кезде ғана Есенбай алақанына боялған ақшаның көкшіл дағы жығып қалғанын байқады. Сіз пара алу үстінде ұсталдыңыз, деді қарапайым киінген жігіт. Әлгі екеу қолын қайырып тұрып, кісен салды. Әл-Фараби бейнеленген 500 теңгелікті үстел үстінде жатқан күйі суретке түсірді. Қасында дәрінің рецепті. Өзінде түк тұрғызып қойып, қарсы алдынан қырынан әлденеше шырылдатып жансыз бейнесін алды. Ең соңынан 2 қызыл жаға алда, қарапайым киінгені артта, үшеуінің ортасында ештеңеге түсіне алмай, әрі-сәрі боп есіктен шыға бергенде бөлімше меңгерушісі Анастасия Федоровна қарсы жолығып, қолын жүрек тұсына қойып тұрып қалды. Сіз кім боласыз? Деді қарапайым киінген жігіт. Бөлімше меңгерушісі. Аты жөніңіз? Левенцова Анастасия Федоровна. Сіздің қарауыңыздағы дәрігер Қойбағаров Есенбай пара алу үстінде тұтқындалды. Сізбен хабарласамыз. Ол осылай түрмеге түсті. Жалғыз адамдық камера. Мені неге жалғыз қамады екен? Қоғам үшін аса қауіпті қылмыскер болғаным ба? Бұған да өзі ой кешу үстінде болжам жасады. Тәуелсіздігіміздің 5 жылдығына кешірім жасалып, түрме босап қалды дегенді естіген. Босаса толтырып жатырмыз ғой. Езуіне күлкі үйірілгенмен бір күн бұрын араққа жығылған адамдай басы сынып әкетіп барады. Қолаңса естен дем ала алмай өкпесі қысылды. 3 қабатты темір нар, жалғыз торлы терезе. Шұңқырдай дөңгеленген әжетхана. Торлы терезенің арғы беті күн, бергі беті көлеңке. Ештеңеден бейхабар мылқау дүние. Темекі шегіп, күйіп бара жатқан көкірегін ащы түтінмен ыстағысы келді. Шіркін, 100 грамм таза спирт болса ғой деп армандап бір сәт дүниедегі ащының бәріне араны ашылып кетті. Темекіні қойып кеткен спирт болса оңтайлы жерде бас тартпайды. Көздері жетер. Бұлай құлып астына қамап қоймас. Басқа Анастасия Федоровна бәрінде біледі ғой. Басы сынып бара жатса да әлгі сәт көңілін тоқсанады. Күн түстен ауып, кеш жақындап келеді. Мыналар өзі әйелім үйімде күтіп отыр. Бүгінгі операциям не болды екен? 7 күн бұрын Алланың үйі мешітте қолымды жүрегіме қойып, неке суын ұрттап едім. Бүгін жұбайыма жете алмай түрменің төсенішінде жатырмын. Қызық өмір. Күн алғылап артына қарап, бір нәрсені қия алмаған адамдай дөңгеленіп тұр. Аспанда көлеңке тұмшалағаны кісі бойынан көп биік торлы терезеден көзге байқалады. Сығырайып шам жанып тұр.
Осы күңгірт түскен шам болмаса, бұл жер нағыз тас қараңғы түрме түннің өзі болар еді. Күндіз жағылған шам жігіттің жанарын кеміріп жеп қойды. Ол етбеттеп жатты. Күнім-ай, күтіп отыр-ау, күн алаулап батып барады. Қуықтай бөлмеде қолаңса иіскеп 2 күн жатты. 2 күнде 2 рет далаға шығарды. Қалыңдығы құшақ жетпес цемент қабырғаны көріп, тормен тұмшаланған аспанға қарап, көңілі құлазыды. 4 бұрышты тор арасынан көк аспанның жұқанасы жылт-жылт етеді. 2 күнде 1 мезгіл сылдыр су сорпамен, 3 мезгіл 1 стаканнан жылымшы шай, 1 тілімнен нан берді. Нанды жеп талғажау қылды. Ара-арасында шайдан ұрттады. Қалайы тостақтағы сұйық сорпаны төкпей шашпай кезекшіге кері қайтарды. Бүгін тергеуге шақырды. Сіз Қазақстан Республикасы қылмысты істер кодексі 11 бабының 1 бөлігі бойынша, яғни қызмет бабын пайдаланып пара алу үстінде ұсталдыңыз. Сондықтан 1 жылдан 5 жылға дейін немесе 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығыңыздан айырыласыз. Параны кімнен алыппын? Ауру Айтшиевтен. Беттесуге бола ма? Асықпаңыз. Тергеуші өзін түрмеге алып келген 2 қызыл жағаның қасындағы қарапайым киінген жігіт екен. Орысша сөйлейді. Бұл қазақша тіл қатып еді, орысша сөйлеңіз деп талап қойды. Мен қазақпын ғой. Мен де қазақпын. Ұлт мәселесімен кейінірек айналысарсыз. Қазір сұраққа ғана жауап бересің. Пара алғаныңды мойындайсың ба? Пара алсам мойындар едім, алмасам қалай мойындаймын? Сенің төс қалтаңнан шыққан ақшада алақаныңның табы тұр. Дәрінің рецептінде де бар. Жігітім, мен сізден үлкенмін ғой, неге сен деп сөйлейсің? Тергеу лексиконында сіз деген сөз болмайды. Ол Әл-Фараби бейнеленген көкшіл 500 теңгені иегімен нұсқады. Төл теңгем өз ақшам өзіме куә боп тұрсың ба? Деген сумаң еткен сылдыр ой Қойбағаровтың басынан жүйткіп өтті. Менің сонда емделуші аурудан ақша сұрағаным ба? Деді қазақша. Біріншіден, қазақша сөйлеме. Екіншіден, өзің рецепт беріп, неге оны қайтып аласың? Неге дәріні тегін бермейсің? Дегеннен сенге көшкен тергеушінің даусы саңқ-саңқ етеді. Мен қазақша оқыдым, сондықтан қазақша сөйлеймін. Мен орысша оқыдым, сондықтан орысша сөйле деп талап етемін. Бар дәріні тауып бердім. Бізде осылай, деді ол ана тілінде сөзін жалғастырып. Жоғын аурудың өзі табады. Оның үстіне оған сол күні операция жасалуы тиіс еді. Рецепте бөлімше меңгерушісі Ливенцованың қолы бар. Тергеуші тілде қағазға бір қарады да, ақшада сенің қолының табы бар. Сотталасың, бүгінше бітті, деді. Қолы артына кісендеулі күйі камераға әкелді. Түс ауа 40 минуттық тордағы серуенге шығарды. 40 минутке жете-жетпесе қапырыққа қайта кіргізді. Тар жерде тағы да ұшы-қиыры жоқ ой серігімен қауышты. Үйге хабар бер деп тергеушіге неге айтпадым? Білмейді дейсің бе? Күнімайға жұмыстағылар айтқан шығар ендігі. Гугу әңгіменің бас кейіпкері өзім емей кім дейсің? 3 жыл дәрігерлік өмірімде біраз нәрсеге куә болдым. Бірақ мұнандай опасыздықты көрмеппін-ау деп таң қалды. Мұны да көрдің пақырың деп қинала миығы тартты. Көз алдынан аурухананың ұзын дәлізі мен кең есіктері, көкшіл терезелері бірінен кейін бірі тізіліп өтіп жатыр. Кең дәлізде теріс қарап бір сұлба кетіп барады. Бет әлпеті белгісіз. Бірақ осы ауру Айтшиев-ау деп тұспалдады. Не де болса бері қараса екен. Жоқ, қарамады. Әйтеуір біреуге өкпесі бар Айтшиев қой мынау. Мені еле шеңейін дегені ме деп басын кеңжең еткізіп көтеріп алды. Жоқ, олай бола қоймас. Елеске әлі ерте. 1 жыл облыстық аурухана жанындағы медициналық сараптау комиссиясының мүшесі болды. Сонда қояншықпен ауырған 35-тегі жігіт сарап комиссиясының талқысына түсті. Комиссия не зейнетке шығарады, не келісім бермей қайтарады. Айына неше рет қояншығын ұстайды, дейді жүйкені емдеуші дәрігер. Санағаным жоқ. Айына 3 рет құламасаң зейнетақы жоқ. Мен зейнетақы үшін емес, құжат үшін келіп отырмын.
Кім біледі, болашағымның қандай боларын. Ертең ешкімге керексіз болып далада қалсам, құжатым болмаса, менің сөзіме кім сенеді? Қарашы, тереңнен толғауын, айына неше рет құлайсың, деді комиссия төрағасы. Кейде күнде құлаймын. Егер көңіл күйім болмаса, бір емес бірнеше рет құлаймын. Көңілді болсам, айына бір рет те құламаймын. Маған құлаудың тіпті де қажеті жоқ. Мен құламауға тырысамын. Мен әлі жаспын. Құрметті төраға, деді бұл орнынан ұшып тұрып. Жігіттің қояншық екендігі айдан анық. 100%-ға дәлелденген. Біз неге оны соншама сұрақтың астына алып жанын қинаймыз? Ол бар шынын айтып отыр. 3-ші топқа жатқызайық. Сіздің салаңыз нейрохирургия, өз салаңыз бойынша сөйлеңіз, деді төраға. Мен комиссия ретінде пікірімді айтуға қақылымын. Соңғы рет қашан құладыңыз деп ауруға сауал қойды. Жігіт жөн сөзге дұрыс жауап бергісі келгендей ақтарылып кетті. Асығып бара жатып, Мәншік пен Алияның ескерткіші алдынан өте бергенде соларға қарай беріп, солардың жастығын, жетімдігін, жастығын арқаланып, жаумен қалай айқасқанын ойлап беріп, қояншығым ұстап құлап қалдым. Бұғанам сынды. Құлап үйрену керек, деді төраға. Бұғанаң туралы дәрігерлік анықтамаң бар ма? Жоқ. Папаниндегі ауруханада оташылар сала алмай, профессорды 2 күн күтесің дегенсің, тұзды бастаудағы Қытайдан келген сынықшыға салдырдым. Бізге анықтама керек. Анықтаманы Папаниндегі ауруханадан алып кел, сонда тіркелдің ғой, деді Есенбай ара түсіп. Сол жігіт 3-ші топтағы мүгедектікті алды. Бірақ 1 жылдан кейін тағы да намысын шарыққа жанып, жанын шырқыратады ғой әлгілер. Қояншық жазылмас кесел. Оған тек көтеріңкі көңіл күй мен сәбидей күтім керек. Кеселдің себебін де ешкім дәл басып айта алмайды. Есенбайды 6 айдан кейін болатын сараптамада комиссия мүшелігіне кіргізбей қойды. Өкінген жоқ. Тек әлгі аузынан сөзі түскен жігітті ұмыта алмады. Жігіттің жанарын не жарық емес, не қараңғы емес, мынау дүбәра сәуле әбден алдаусыратып қинап бітті. Көзге түрсе көргісіз, қою қараңғы түнді аңсай бастады. Қарманып, көзін қара шүберекпен таңып алғысы да келді. Бірақ бір қуыста отырып, тіп-тік қабырғаның ішінен бір шылым шүберекті қайдан табарсың? Күндіз көз шағылыстырар жарықта, түнде көзге түрсе көргісіз қараңғыда өмір сүрген адам қандай бақытты еді. Ол бұл жерге қалай түстім? Кім түсірді деп әлі 10 ойланып, 9 толғанып, талқыға салған жоқ. Бір білместіктің кесірі болар деп көңіліндегі кірді жуып шаюмен отыр. Мынау қапас түкпірден бүгін ертең шығып кететіндей де көрініп, патша көңілі үзеңгіге аяғын сала берді. Адам үмітпен ғана адам. Үміті жоғалған адам жер басып жүре алмас еді. Бүгін 2-ші рет тергеуге шақырды. Тағы да сол өзі құралыптас жігіт 30-дан асқан өмірінің 10 жылын милицияда тергеуде өткізгенін айтты. Ешқашан асықпайтынын тәптіштеп жеткізді. Өйткені қазір қылмыс көп емес. Елбасы жариялаған кешірімнен кейін камералар бос. Мен ай бойына істі өндіріске өткізуге асықпаймын деді. Әйелім естіді ме? Деді бұл. Естісе, естіген шығар. Біз тергеу кезінде тек тергеуге байланысты тұлғалармен ғана байланыс жасаймыз. Онда мені қаралаушымен беттестіріңіз. Беттеспей қалмайсың. Сен қылмысыңды мойындайсың ба? Әуелі осыған келісіп алайық. Қылмыс дегеніңіз қалай жасалады? Мен өзі не болғанын да білмеймін. Дәрі сатып ал дегенді білесің, деп тергеуші төтесіне көшті. Дәрі болмаса ауру жазылмайды ғой. Өздерің неге тауып бермейсіңдер? Облыстық аурухана нейрохирургия бөлімшесі миында ісігі бар адам. Адамға қамқорлықты менен сұрамаңыз. Мен аурудың алдында міндетімді адал атқаруға тырысамын. Мен ең кедей мемлекетте өмір сүріп отырғанымды да білемін. Ал дәрігер барлық уақытта жоқтан бар жасауға тырысады. Бюджетте жоқ дәріні аурудың өзі сатып алады. Ал 500 теңге қалайша сенің қалтаңа түсті? Ой құдай-ай деп қазақшалап көктегі жарылқаушы жаратқанды ауызға алды. Бұған дейінгінің бәрі тергеушінің ырқында орыс тілінде айтылып еді. Келді кетті.
мен онымен сөйлесіп те үлгере алмадым. Сау ете қалдыңдар ғой көктен түскендей. Соның шыққанын аңдып тұрып, соны түз қалтама неге салдым екен? Иә, мен операциядан кейін таныстар арқылы цифсол іздеуді ойладым. Оның өтініші солай болды ғой. Ең әуелі операция сәтті өтсін дедім. Ол сәтте менің миымда тұрған бірақ нәрсе операция. Ол осының бәрін қиялында қайталап айтып тұр еді. Иә, біз солай сау ете қаламыз. Өйткені сенің ақшаны қалтаңа салатының белгілі. Ауру дәрі әкеп бер десе, мен оны қалтама салмай қайда салам? Бұл өршеленіп кетті. Бүгін осымен бітті, деді тергеуші басылып қап. Тағы да сол көрініс, күндегі үйреншікті дағды. Түсте сасық иісі мүңкіген сорпаны кезекшіге қайтарды да, жылымшы шәй мен бір тілім нанды талғажау етті. Сөйтіп, қос қолын басының астына тарықтап, тастап жатқанда шыр-шыр еткен бір жіңішке дауыс шықты. Торғай шырылы. Атып тұрып, әуелі құзданған 4 қабырғаға, сосын темір есікке қарады. Шыр-шыр еткен бос торғай үн жанына шағып барады. Темір терезенің ар жағынан естіле ме? Әкесі торғайдың ішінде көкегі тәуір ауып бара жатса да өз тілінде сайрайды дейтін. Ал мынау қай тілде шырылдайды? Бұның да өз тілі, өз үні болғаны. Әйтпесе мынау бостан-бос шырылы емес қой. Сірә бір нәрседен қорынса керек. Тергеушім өз тілінде сөйлемей-ақ қойды. Мен сонда орыс тілінде жазылған айыптау актісіне қол қоям ба? Ол осы жадысының бекершілік екенін, артымнан жанашыр біреулер іздеп келіп шығарып алар деген дәмесінен әлі де күдер үзген жоқ. Тергеушінің сөзіне қарасаң, мен осы жердің тұрақты тұрғыны секілдімін. Ол 3-ші қабаттағы нарға шықты да торлы терезеге қарады. Торғай жоқ. Терезенің болар-болмас жақтауында тұмсықпен шоқып тастаған саз балшық жатыр. Ұя салам деп әуреленіп жүр ме екен? Неге сонша шырылдайды сабас? Неге кең даладан жер табылмағандай түрменің терезесіне ұя салуға әрекеттенді екен? Бала күнінде шатыр көмкерген үйдің төбесінен торғайдың қызыл шақа балапаны жерге құлап түскенін көрді. Қанатын әлі қақпаған қызыл шақа ұядан аңдаусызда ауып кетті. Қайдан сап ете қалғаны белгісіз. Аш мысық атылып кеп қақшыды да кетті. Көзі шіңірейген мысықтың аузында әлі жүні шықпаған қызыл шақа балапан шиқ-шиқ етіп үні үздігіп барады. Ал мына торғай мысық жоқ жерге ұя салмақшы болды ма екен? Мысықтың тілеуі өлім. Осы үйдің баласы өлсе, сүтін мен шередім деп күндіз-түні тіленіп тұрады дейді. Біздің үйдің мысығы да сондай тілеуі зор мысық болды. Бірақ мысық тіледі екен деп, торғай-торға балапаны ауызға түсе беру керек пе? Олардың да пешенесіне бейғам өмір сүруді жазған шығар. Әлсіздің әлдіге жем болуы өмірдің ережесі емес қой. Торғай жоқ. 3-4 шоқым саз балшық жақтауға жабысып тұр. Сал ұяңды, торғатайым, мен саған, сен маған серік болайық. Ол темір нардың 3-ші қабатынан түсіп орнына жатты. Әлгі тергеуші жігіт 30-дан асқан өмірімнің 10 жылын тергеуде өткіздім десе, бұл да өмірден хал қадерінше өзінің сыйын алыпты. Ендігі сыйы мұнау. Ауғанстанға запастағы офицерлерді жинағанда госпитальды дәрігер болды. Кушкада ауыр жаралыларды емдеді. Нейрохирург болса да мамандар тапшылығының салдарынан жалпы хирургияның міндетін атқарды. Дұшмандар 2 қол, 2 аяғын кесіп алып, түк шақпен төбеден тастаған тірі өлік томар адамды да көрді. Оған 1-ші топтағы мүгедектік беріп еліне қайтарды. Комиссия анау-мынау деп бұл талақтайын десе, көзге тұмарлығы көрініп тұр. Саясаттың да бұл талағы көп. Студенттерді әскерге алып Ауғанстанға аттандырды. Бұнымыз білместік екен. Біз Ньютондардан айырылады екенбіз деп ағаттығын кеш түсініп қайтадан кері қайтарды. Осының бәрі не ойланып, не ойланбай істелген тірлік. Сонда госпитальға түскен аяғына шұлғау-шұлғана білмейтін студентпен кездесті. Шұлғау-шұлғанса 2 аяғы бірдей шара болып етегін суға алмай қалады. 2 күн өтісімен госпиталь бастығы шығарып жібер соғысын дейді. Ол шығар-шықпастан ақсаңдап қайта түседі. Қып-қызыл жара. Тиянақты емдемесе аяқ іріңдеп қағындыға айналуы мүмкін. Қарағым,
Қай жерденсің, деді оңаша шақырып ап. Алматыдан. Қайда оқисың? Политехтің автоматикасында. Әке-шешең бар ма? Бар. Әке-шешеңе хат жаз, келіп алып кетсін. Әйтпесе аяқтан айырыласың. Әкесі келді. Бақуатты екендігі ойнақшыған көзінен, мығым жүрісінен көрініп тұр. Келген күні Есенбаймен емен жарқын сөйлесті де бір жәшік арақ алдырып госпиталь бастығымен бөлек кетті. Көңілін тапса керек, баласын 3 күнде кері алып қайтты. Кетерінде қоштаспады да. Әкесіне қарағанда баласы есті екен. Іздеп келіп, қол беріп қоштасып тұрып, сізге рахмет, сіз болмағанда мен сізді бәрібір іздеп табамын деді. Солардың рухы осындайда арашада да түспейді-ау. Торғай шыр-шыр етті де көрінбей кетті. Сол дауыс ұзақ күн бойына жанына серік болды. Адал, адалды аңсайды. Тірі жанның киесі болады. Құмырсқаның да киесі бар. Оны өлдірсең, есесі бұралаң жолда басқаша қайтады. Бір нәрсе өмірі есінен кетпейді. Студент кезінде Торғай даласына студенттік құрылыс отрядының құрамында жұмысқа барды. Түскі үзілісте тігулі палатканың ішінде көз шырымын алайын деп мызғи бергені сол еді, жан түршігерлік шыңғырған дауыстан шошып оянды. Адамдық емес, адамға ең жақын түлік қойдікі де емес, әйтеуір жандал басалаған бір мақұлықтың жалынышқа толы қайсар үні. Сөйтсе бір жігіт даладан бір қап тасбақа жиып әкеп, қайнап тұрған қара қазанға ақтара салыпты. Күл салғыш жасаймыз дейді мәз болып. Жан түршігерлік ащы дауысқа жаны рахаттанып. Сол жігіт қармақ салып жүргенде тасбақа дауылы соғып адасып өлді. Бұлар сонда оның істеген күнәсін, бейкүнә мақұлықты қалай қорлағанын жағаларын ұстап тұрып еске алды. Кенет торлы терезеге бір нәрсе тағы сарт етті. Іле шықылық еткен жіңішке үн естілді. Жігіт әп-сәтте ойдан арылып темір нардың 3-ші қабатына атқып шықты. Сол қара торғай. Тұмсығы қарайып тұр. Болашақ ұяға тағы да бір шөкім қара балшық қосылыпты. Алып қабырғалар да осылай қаланады. Мен шыққанша бітер ме екен ұясы? Әлі жұмыртқа шығарып, оны бауырына басып шайқап біраз жатады. Сосын балапанын шығарады. Соның бәріне мен осы қоңсық иісті қапаста куә болам ба? Сен еркіндікте қалықтап жүріп, адамзаттың дұшпанына тілемес түрме терезенің маңдайшасын неге таңдадың екен? Әлде саған ең ыңғайлы жер осы болды ма? Мен неге торлы терезеден сәуле күтіп жатырмын? Менің көрем дегенім осы ма еді? Ат бастаймын деген жерін 3 басады деуші еді, әкем торыққанда. Мен де сол адасқан жылқыдай боп жатырмын ба? Бәрібір бұл жер мені қорқыта алмайды. Тек хирург Есенбай Қойбағарұлы парамен ұсталып түрмеде жатыр деген сөз жанымды тілгілеп тар қапасқа сыймай кетем. Неге түйені түгімен жұтқандар осылай жатпайды? Неге ішкі істер министрі парамен ұсталып Қазақстаннан қашып үн-түнсіз Ресейге кетеді? Неге 6 баласын асырау үшін қырманнан бір қап бидай алған қазақ тәуелсіз еліміздің ілгері басқан қадамын кері тартушы масыл ретінде айыпталып, Казтаг арқылы газеттердің бірінші бетіне жарияланып, эфирлерден насихатталады? Мен неге жатырмын осы жерде? Ол атып тұрып тағы да торғайға қарады. Ұшып кетіпті. Тағы да тұмсығымен балшық әкелуге кеткен болар. Неде болса күн суытпай тұрып жылы ұясын бітіріп алса, менің күнім айымше. Оның ұясы да аяқ астынан тас талқан болған жоқ па? Ұяның қамын ойлап, жаны ашып әділін айтар бір пенде табылар ма екен? Күн ұясына батып барады. Ол торғайды күтті. Бүгін тергеуге 2 иығын зіл басып өзін ауыр сезініп келді. Камерамен тергеушінің бөлмесі арасында қолына кісен салып қоятында жанын ширықтырып, жүйке тамырларын жіңішкертіп жібергендей. Егерде ауру Айтшуевпен кездестіре қалса, буындырып өлтіруге де шын бекінген түрі бар. Енді осы жатқаным жатқан, деді ол. Мені ешкімде шығарып ала алмайды. Патша тұсында Ресей халықтар түрмесі деуші едік. Біздің тәуелсіздіктің түрмесі де әкеміздің үйі емес. Түрменің бәрі бірдей. Оның өзгермейтіні өз заңы бар.
Егер бүгін беттесе қалсам, ауру Айтшеевті буындырып, әйтпесе бір ұрып өлтірсем, ақыры сотталғасын, айызынып қанып сотталайын. Өзі инеліктей қушық иық Айтшеев бір ұрғаннан қала қоймас. Жанды жерден дәлдесем, бірақ мұндайлардың жаны сірі болады. Ол 5 саусағын бүгіп, топ-толық жұдырығына қарады. Жұдырығы жуан емес, оташыларға жуан жұдырық жараспайды. Оның қолы адамның ішек қарнын, жалпы 12 мүшесін бипаздап ұстауға бейім болуы керек. Оташының пышағы болмаса, қолы нәзік қой деп ызаланып тұрып миығы тартты. Кездессе ғой, буындырып 1 минут тұрсам жетеді. Тергеуші ара түсем дегенше 1 минут жыпылықтап өте шығады. Сонда мен парақор емес, қаншер боп сотталар едім. Сонда мен нағыз ер Есенбай атанар едім. Бұл иығына 12 батпан зіл артып кіргенімен тергеуші бұрынғыдай емес, көңілді қарсы алды. Темекісін шүйіре шегіп, айналмалы орындықта 2 тізесін дір-дір еткізіп, арлы-перлі ырғалып бір жұмақ дүниеге малынып отыр. Айтшы, Азамат Қойбағарұлы, бұға дейін тірі жанға иненің жасуындай болса да қиянатың болды ма? Деді ол әдегеннен. Болды, деді бұлтармай. Айта отыр, бұл протоколға түспейді, деп қорабы ашулы темекіні алдыға қарай ысырды. Қиянаттың үлкен кішісі болмайды. Қиянаттың аты қиянат. Қысқы каникулда нағашымның үйіне бардым. Нағашы мерген еді. Бала күнімде патрон оқтап отырғанына қызға қарайтынмын. Ол маған әр патронға 5 пытырадан сала бер деп нұсқау беретін. Мен қаздың баласындай шүпірлеп сап түзеген патронға 5 пытырадан санап саламын. Ол риза болады да енді ортан белінен келтіріп оқ дәрі сал деді. Мен қап-қара ұнтақ оқ дәріні патронның ортан беліне дейін толтырамын. Сосын өзі ескі газеттерді дардар жыртып, дүммен нығыздап тығындай бастайды. Қарашы, бір құсты өлтіру үшін адамзат қалай әбігерге түсіп, қаншама әрекет жасайды. Осының бәрі қиянат емес пе? Оған менің де қатысым бар. Қызық екен. Басқа крупный қылмыс істеген жоқсың ба? Істедім. Сол жолы мен де қолыма мылтық ұстап, беліме оқшантай байлап аңға шықтым. Нағашым қалың қамысқа қарап, ай десе болды, үркек аңқау қырғауыл пыр етіп ұша жөнеледі. Нағашым көздемейді. Мылтықты көтеріп, шүріппені басып қалса болды, қырғауыл қанатын қаға алмай топ етіп жерге түседі. Иті барып, салақтатып тістеп алып келеді. Мен қолымды қандап бауыздаймын. Осы қылмыс емес пе? Сен де қызық екенсің. Оның тәтті етін екеуін қосылып жедіңдер ғой. Иә, еті тәтті. Тәттінің бәріне адамзат жауыздық арқылы жетеді. Бәрі осы ма? Жоқ. Нағашымнан көздемей қалай тегізе бересіз деп сұрадым. Міне қара, мылтықтың ұшымен стволдың бойындағы түртейіп тұрған мына бөртпешекті бірдей ғып ал, сонда сенен ештеңе құтылмайды деді. Сол сәт аспанда бір дәу құс еркін самғап қалықтай жөнелді. Қырғауылдай үркек емес, қанатын еркін сермеп, аспанда бір өзі иемденіп келеді. Тәулікке ұрып, лабораторияда микроскопқа шықшиып отыратын көз өлшемім күшті студент емеспін бе? Дәл төбемде қалықтаған дәу құсты нысанаға алып, мылтықтың ұшымен түртеген бөртпешегін тең ұстап басып салдым. Нән құс қанатын қағалмай жерге түсті. Ит жүйткіп барып тістеп алып келді. Нағашымның өңі бозарып кетті. Ойбай, мұнау бүркіт қой, нағыз тас түлек. О, бүркіт атқан бала деп риза боп арқамнан қақты. Сөйтіп нағашым арақ ішіп отырған жерде қолына мылтық ұстаған күні тас түлек атып түсірген жиенім бар деп мақтанып жүрді. Қап-қара бүркіттің имек тұмсығымен дүниеден опа таба алмай кеткен ашық қалған көздерін ешқашан ұмыта алмаймын. Нағашы, бұны қалай атып түсірдім деп өзіме өзім таңғалып. Бұл тас түлек бүркіт, кең аспанға еркін қалықтайын деп шыққанда сен басып салдың. Сенен түбі бірдеңе шығады. Көзі жаман екен, маған қарап жатқан сияқты. Аң атаулының бәрі сондай. Жаны шығарда адамға жаман көзмен қарайды. Әсіресе ақбөкен, көзінен жас парлап шылап жатады. Сосын не болды? Сол нағашы ағам да өмірден жас кетті. Әуелі өз оғы өзіне тиіп әскердегі баласы өлді.
сосын уайымнан әйелі, соңынан өзі. Көңілін сұрай барғанымда күбірлеп, маған Ақбөкеннің келісі жолықты. 3 рет атып құлата алмадым. Сосын машинамен қуалап жүріп, таптап өлтірдім, деді еріндері дірілдеп. Бүркіт атып түсіргеніңді білесің бе? Деді кемсеңдеп қойып. Басымды изедім. Өңінен өкініш пе, әйтеуір бір күйікті көңілдің табы сезіледі. Ертегі сияқты екен. Біз ертегі тыңдап өскенбіз. Менің қылмысым осы. Алғаның 500 теңге. Соны Америка долларына 5 рет көбейтіп берсең, құтылып та кетер ме едің? Сендер қазақтар қызықсыңдар. Ертегі айтып кетесіңдер. Қылмысты әдейі жасадым деп есептейсің бе? Мен қылмыс жасадым деп әлі күнге дейін ойламаппын. Ертегі тыңдап өскенбіз деп айттым ғой. Тергеуші бағжаң етіп бір қарады да үстеліне жабысқан бармақтай түймені басып қалды. Қызыл жаға кіріп қолына кісен салды. Кісенге білегін ұсынып тұрып, айтшы өтпен қашан беттесемін, деді. Асықпа. Ол сантехник болғанмен полковниктермен бірге жүреді. Үлгересің. Саусақтарын бүгіп жазып, білегіне кісен салдырып тұрып, нейрохирург өзі емдеген ауруды ойлады. Оның операциясын біреуге ауыстырды ма екен? Миы көгеріп кететін кез болды ғой. Ауруды тағы да көре алмады. Көрген сәтте қылдырықтай боп, жұқарған шекесі үзіліп кетіп, өзіне тура ұмтылардай сезінді. Қой, дәрігер мен ауру ондай әрекетке бармас болар. Қайткенде де ол ауру, мен емдеуші боп қаламын. Темір басқыштарды біртіндеп басқан оны оңға, солға, қабырғаға қарап тік тұр деген құлағы үйренген бұйрық райлы сөздер үйреншікті үйіне айнала бастаған камера есігіне әкелді. Ол осы сәт ауру Айтшыевті емес, шырылдаған торғайды көргісі келіп кетті. Оның үнін естісе, күй естігендей көкірегіндегі далбаса зуыл пыр етіп ұшып кетіп, көңілі жайланып сала береді. Ал мынау бейбақ құс неге сонша шырылдайды? Әлде балапандарына біреу тиісті ме екен? Әлде жыланнан көрген зәбірі бар ма екен? Камераға кірген бетте өрмелеп, 3-ші қабаттағы нарға шықты. Ұяның жартысы дөңгеленіп қалыпты. Тұмсық ұшымен саз балшық тасыған қайран еңбектің көрінісіне қарашы. Торғай тұмсығымен шоқып әкеп балапандарының аузына жем салады. Адамдар ше, мына мен ше, торғай құрлы болмағаным ба? Әйелімнің қасынан табылмай дүниенің тар қуысында не бітіріп жатырмын? Мен не жаздым екен осыларға? Әлде дүние кезектің маған келгені ме? Адамның торғайлары неге торға түсіп, алаяқтар неге бостандықта жүреді? Ол цемент еденге секіріп түсті. Тарс еткен тосын дыбысты естіп қалған кезекші 4 бұрышты жемхана тесікті ашып, «Ей, не болды?» деді тұмсығын тақап тұрып. Ештеңе болған жоқ. Тобыға ауырып қалды. Цемент еденнің сызы да жалаң табанын қарып өтіп, маңдайдан бірақ шықты. Бармақ ұшымен басып көріп еді, тобыға аман, тек сүйегі қол тигізбей сыздайды. Осылай тентектік жасай берсем, басқа камераға ауыстырып жіберер ме екен? Екі ортада торғайымнан көз жазып қалар ма екенмін? Ол шалқалап жатып ап, санасында көркілеген су қиялдан жекесі жұқарып, көзі ілініп кетті. Әкесі қара өңді кісі еді. Қап-қара бүркіттей боп түйіліп, бас жағына кеп тұрды да, «Есенбай, бүркітті неге өлтірдің?» деді. Бұның жауап бергісі келеді. Өзін ақтап, нағашысын жазғырғысы келеді. Бірақ аузын ашып сөйлей алмайды. Әкесі қабағы түйілген күйі көзден ғайып болды. Оянып кетіп, аң-таң қап жүрелеп отырды да, жағын таянған күйі тағы да терең құдықтай түпсіз ойға шомды. Құрметті тыңдарман, қазақша арнамның дамуына қолдау көрсетіп, лүпіл мен қоңыраушаны басып тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Келесі шығарылым тек қана сіздер үшін, жалғасы бар.